Нанның қиқымын теріп же, бай боласың. Бірде Ибраһим пайғамбар Хақ тағалаға уа жаратушы ем. Өзімді бай еттің, төрт түлігімді сай еттің. Алмақтың да салмағы бар деген. Мыңғырлаған малдың сұрауы қиын болама деп қорқамын. Артығын қайтып ал. Мен азға қанағат қылайын дейді. Алла тағала оған, «Эй, Ибраһим, берекем қашып, малым сарқылсын десең, бұдан бұлай нанды отырып емес, аттың үстінде же. Нанның қиқымы шашылып жерге түссін. Нан рәсуа болса, берекен қашады. Мен ұрыста нанның қиқымына жасырған. Сен аш жегенде бір түйірінде жерге түсірмей етегіне жинап аласың. Сондықтан береке дарып саған дәулет тез бітті дейді. Нан қиқымын теріп же, бай боласың деген сөз Ибраһим пайғамбардан қалып тіреседі. Осы тыйымға орай ел ішінде мынадай да қызық таңыз сақталған. Ертеде ағайынды жалшы жігіттер байдың қойын бағып жүреді екен. Бай оларға еңбек ақысына бір жапырақ нан мен бір кесе сүт беретін көрінеді. Бір күні ағасы нан жеп отырып, оның қиқымын жерге түсіріп алады. Ысырап болды ғой деп нан іздей бастайды. Кеш батып қас қарайып қалған кез. Ол нанның қоқымы түскен жерге таяғын қадап кетеді де, ертең жарық кезде келіп тауып аларым деп ойлайды. Ертесіне келсе, таяғы қап-қатты, ауыр темірге айналып кетіпті. Оны жерден әрең дегенде суырып алады. Қараса, темір деген алтын екен. Жігіт бір күннің ішінде байып шыға келеді. Ертесіне інісі қалай байған сұрайды. Ағасы болған жайды айтып береді. Інісі де ертесіне нанды жерге шашып, қоқымын түскен жердің бәріне ағаш қадап кетеді. Таңертең келіп қараса, ағаштар алтынға емес, сом темірге айналыпты. Ниетінде кінәрәті бар інісі ақ жүрек аға сияқты бай бола алмапты. Нанның қиқымын қадірлеу туралы ғибратты аңыздар Миғраж оқиғасында да айтылады. Мұхаммед пайғамбар Миғражға барғанда бір адамды көреді. Ол түйенің үстіне мініп алыпты. Қолында ұзын, енедей жұқа таяқ бар екен. Сонымен тау тасты шұқып, бір нәрсе іздеп жүреді. Әлсін-әлсін бір құс келіп, оның басынан шұқып өтеді екен. Пайғамбар Жәбірейілден, «Бұл кім? Не қылған пенде?» деп сұрайды. Жәбірейіл періште, «Бұл адам пәни дүниеден нанның қиқымын бейберекет шашып жеген, ысырап, обал дегенді білмеген. Ысырапшылық үшін Алла тағала ол адамдарға махшар алаңында жер бетінде өзі түсірген нанның қиқымын түйенің үстінде тұрып тергізеді» дейді. Ал құс не үшін оның басын қайта қайта шұқып кетеді? Ол нанның қиқымын таптап жүре беретін еді, жинауға ерінетін. Нанның обалы қара құсқа айналып, төбесінен осылай шығып кетеді деп жауап берген екен. Пайғамбарымыз Миғраждан келген соң, сахабаларына нанның қиқымын шашпау, теріп алып қастерлеу туралы өсиет айтқан екен. Осы өсиет бізге жетіп, қазақтар пайғамбар сүннеттеп нанды қатты құрметтейтін болыпты. Бертінге дейін қазақ арасында нанның қиқымын шашпаңдар, обал болады. Құт берекені нанның қиқымына жасырған. Нан қоқымын теріп жесең бай боласың деген түсінікте бар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.